радикалды идеяларды жастардың санасын жайлаудың көптеген факторларын көріп жүрміз. Солардың бірнешісі мына қазір жастардың қолдарында, әрқайсының қолында телефон бар, үйінде компьютер бар. Сол компьютерлерді яки телефондар бұзылған кезде, бұлар сонда жөндетуге алып барған кезде сол жерде отырған бұл осы мына жөндеп беріп саған тегін мына нені уағыз жүктеп берейін, мына нәрсені жүктеп берейін деп соны компьютерін жөндеткенде де яки анау планшетін жөндеткенде де яки қолдарында смартфон телефондарын жөндеткен кезде де осыны бұл бір жағын айтып жатырмын. Одан кейін қазір жастарда кітап оқу, газет оқу несі қалып бара жатыр. Бұлардың үнемі құлақтарында не жүреді? Олар тікелей білімді бұлай қарама қарсы отырып неге жалқаулық танытып жатыр жастарымыз. Осы сұрақтардың біреуінде қанша кітап оқыдың десе, осы уақытқа дейін мысалы 25 жасқа толған жігіт бірде бір кітап оқымағандығы әдеби жауап бергенде біз таң қалдық. Мысалы осы уақытта оқымаған, себебі ол бағана жалқаулық болып бара жатыр. Мына жаңа күннен күнге шығып жатқан технологиялар шыққан сайын біздің адамдарымыз, жастарымыз жалқауланып барады. Сол үшін мына радикалды топтар осыны телевидение арқылы, бағанағы интернет арқылы жастарды жаулап алып кетіп жатыр. Көбінесе бұл барып кітап арқылы емес, бұлар осы арқылы, осы уағыздар арқылы, интернет арқылы жіберіп, бір біріне WhatsApp арқылы жіберіп, бағанағы Instagram арқылы жіберіп өйстіп бұлар тартып жатыр. Осы радикалды топтарға жастардың кетуі сол себепті. Міндетті түрде біз осыдан балдарымызды да, қыздарымызды да, тіпті өсіп жатқан кішкентай немерелерімізге дейін бұларды абайлап сақтандырып отыруымыз керек біз.